Ақтөбеде жарнама қалқаны үш әйелдің үстіне құлады. Аялдаманың төбесіне тақтайшаны орнатып жатқан жұмысшылар шыны конструкцияны сындырып алған. Ол автобус күтіп отырған жолаушылардың басына түсіпті. На голову людей разбилось стекло. Люди пострадали. Қоғамды көлік күтіп тұрған кісілердің басына әйнек шатыр құлағанда шошынып қалған. Шыныларды терлерінен жырып, сол жерде қан жоса болады. Аялдама төбесіне жарнама тақтайшасын орнатпақшы болған компания қатысты тәптіртіп сақшылары іс қозғады. Қауіпсіздік шараларын сақтамаған үшін жазаға тартамыз деп отыр. Ал жарақат алған үш әйел ауруханаға жеткізіліп, жырылған терлерін дәрігерлер тіккен. Үш науқас түсті. Біздің жарақат бөлімісіне сол үш науқасын айту бойынша аялдамада отқанда желден темір айнып заттар ұшып, бастарына соғылған. Күйе аймақ үстіндегі жаралары болды, ашық жаралары, ол жаралар тігіліп, үйлеріне жіберілді амбулаторлық емге, өзінің емхана бойынша. Үшіншісі тек басында тек ет ауырып кеткен, ондай қатты ауырсыну нетпілеген, тоже амбулаторлық емге, үшеуі де амбулаторлық емге жіберілді.